Өзгеде жаңалықтар, үкіметтен қаржылай қолдау көріп отырған бізде жеке меншік банктер көп. Егер олардың жағдайлары түзеліп, капиталдарын тиісті мөлшерге дейін жетілдіре алмаса, мемлекеттің елігіне өтіп кетуі мүмкін. Бұл жөнде бүгін Халық банк төрайымы Үміт Шаяхметова хабарлады. Болашақта оларда өз капиталын, өз акцияларын жоғалтып алуға тері бар. Егер ұлттық банк акционер атанса, ал олары жетпеген қаражат орнын толықтырып үлгермесе, бұл банктер мемлекет үлесіне ауысып кетуі мүмкін. Ал бас банкир мемлекеттің мұндай жомарттылығын аталмыш банктерге жалпы көлемі 2 триллион теңге. Тұрғындарымыздың депозиттері мен мемлекетті үлесі бар компаниялардың 2,2 триллион теңгеге тең есеп шоттары орналастырғанмен байланыстырған еді. Алайда акционерлер банктерде 421 миллион теңге сомасында қаражат салуға міндеттелген. Үміт Шаяхметова, мемлекеттен бөлінген бұл ақша Кейбанк капиталының 50%-на ғана тең. Кейбанктерде 250%-ға бірақ шығып кеткенін айтады. Егер екінші деңгейлі банк акционерлері 15 жылда өз үлестерін өсіріп, банк жұмысын оңалта алмаса, олар ұлттық банкке өтіп кетуі әбден мүмкін деді. Сондай-ақ Халық банк төрайымы ақша айырбастау, қаражатты шоттан шешіп алу, кредитті ұйымдастыру сияқты банк комиссияларын алып тастау бастамасына қарсы екенін де жеткізді. Поэтому, когда совсем мы уходим в популизм, отменить комиссии. Комиссияларды алып тастайық, пайыздарды жояйық деп ұрандата беруге болмайды. Олай болса, мемлекет банктерді өмір бойы қаржылай қолдап отыруға мәжбір болады. Не банктер мүлдем жабылып қалуы мүмкін.